Мемлекет басшысы сапар барысында Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысына қатысып, сөз сөйлейді деп жоспарланған. Аталған шарада жаппай қырып-жою қаруын таратпаудың негізгі мәселелері егжей-тегжейлі қаралмақ. Жиында Қазақстан манифест және бейбітшілік 21-ші ғасыр атты екі құжатты ұсынып, ұйымның қауіпсіздік кеңесіне саяси үндеу жариялайтын болады. Еліміздің сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахмановтың айтуынша, аталған шара шиеленісті доғару, жаппай қырып-жою қаруын таратпау және сенім шара секілді үш тақырыптың өзара тәуелдігі негізінде ұсыныстарды қалыптастыруға көмектеседі. Айта кетейік, Біріккен ұлттар ұйымындағы қауіпсіздік кеңестегі төрағалық 31 қаңтарда аяқталып, тізгін Кувейт еліне тапсырылады. Осы қаңтар айында Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінде төрағалық етуде. Соған байланысты қаңтардың 18-інде елбасымыз осы қауіпсіздік кеңесіне жоғары деңгейдегі пленарлық отырысқа қатысады, төрағалық етеді. Ол брифинг кезінде ең бастысымен Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы сөз сөйлейді.